Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге өте керемет жаңалықпен бөліскім келіп тұр. Мен сіздерге тегін кітап сыйлағым келеді. Бұл кітапты мен не үшін сыйлайын деп жатырмын, өйткені бұл кітап сіздерге өте керемет өзінің пайдасын тигізеді. Және де бұл кітапты оқу барысында сіздер өздеріңіздің дикцияларыңызды жақсартатын боласыздар. Ең бастысы, бұл кітапты сіздер тегін ала аласыздар. Және оны қалай алу керектігін білу үшін видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Достар, мен сіздерге Евгения Шестакованың «Говори красиво и уверенно» кітабын сыйлағым келеді. Бұл кітаптың атауы айтып тұрғандай, сіздердің әдемі сөйлеулеріңізге және де өздеріңізге сенімді болуларыңызға көмектесетін түрлі техникалар жазылған. Егер де сіздер бұл кітапты жеңіп алатын болсаңыздар, онда ішіндегі мәліметтерді оқу арқылы сіздер өздеріңіздің дикцияларыңызды жақсарта аласыздар. Ең алдымен достар, бұл кітаптың байқауына жеңіп алуға, яғни байқауға қатысу үшін сіздер менің каналыма тіркелулеріңіз керек. Байқаудың ең бірінші шарты менің каналыма тіркелу, ал екінші шарты осы айда, яғни қаңтар айы 2024 жылда менің каналымда шыққан соңғы 10 видеоға өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдыру. Және де міндетті түрде осы видеоның астына қатысамын деп плюсик қалдырып кетесіздер. Және де өздеріңіздің телефон номерлеріңізді немесе электронды почталарыңызды міндетті түрде жазып кетіңіздер. Негізі телефон номерлеріңізді қалдырған ыңғайлырақ болады. Ал келесі кезекте достар, міне байқаудың шарттары осындай. Ең алдымен менің каналыма тіркелу. Екінші кезекте осы видеоның астына плюсик қалдырып, өзіңіздің байланыс телефоныңызды қалдыру, немесе электронды почтаңызды. Ал үшінші кезекте бізде осы, яғни конкурс видеосынан кейін алдағы уақытта бұйырса 10 видео шығады. Сол 10 видеоны да сіздер толық қарап шығасыздар да, және де әр видеоның астына плюсик қалдырасыздар. Плюсик бізде ол менің байқауға қатысып жатырмын деген өздеріңіздің қатысып жатқандықтарыңызды білдіреді. Және де біз ертең мысалға конкурс аяқталған кезде барлық видеоларды да қарап шығатын боламыз. Міне 3 шарты осында. Ал енді достар, байқау жеңімпазы бізде 30 қаңтар күні анықталады. Оны біз қалай анықтаймыз? Мен оны анықтау үшін сіздерге YouTube'да прямой эфирға шығатын боламын. Яғни тікелей эфирге шығамын. Сол жерде бізде байқауға қатысушылардың барлық реттік сіздерге қатысамын деп жазғаннан кейін арнайы мен сіздерге реттік номерлер жіберемін. Яғни бірінші, екінші, үшінші деген секілді мен сіздерге байқау қатысушыларына реттік номер беремін. Сол реттік номер арқылы сіздер байқауға қатысасыздар. Бізде арнайы бағдарлама бар. Біз сол арқылы жеңімпазды анықтайтын боламыз. Достар, байқау жеңімпазы бізде сол 30 қаңтар күні тікелей эфирде анықталатын болады. Егер де сіздерде байқауға қатысатын болсаңыздар, онда сол күні мен сіздерге уақытын айтамын алдын ала. Яғни айтылған уақытта тікелей эфирге кіріп тамашаласаңыздар болады. Немесе эфирден кейін эфирді алдағы уақытта бұйырса сақтауға тырысамын. Және сол жерден көресіздер қалай жеңімпаз анықталды. Сіздердің араларыңызда кез келген адам жеңімпаз болуы мүмкін. Ол үшін менің байқауыма қатысыңыздар. Алдағы уақытта жарияланатын видеоларды қарап шығыңыздар. Және де міндетті түрде тікелей эфирді қарауды ұмытпаңыздар.